Assalamu alaikum ardaqta ağayın, eferde keypker xabarı және оның жүргізушісі мен Данияр Қайратлы. Кейіпкердің бүгінгі қонағы ақын, драматург, Өскемен қалалық мәслихатының депутаты, отандастар қоры филиалының жетекшісі Әскерхан Ақтай ағамыз. Ассаламу алейкум аға, қош келдіңіз. Уағалейкум ассалам, рахмет. Есен жақсысыз ғой, өзіңіз студиямызға келіп, сұхбатқа келіскеніңізге ең бірінші көптен көп рахмет айтамыз. Енді өзіңіз келгеннен кейін көп сөйлеп созбай, бірден өзіміздің сауалымыздан бастасақ, әңгімені өзіңіздің шығармашылығыңыз, руханияттағы істеріңіз, атқарып жатқан шаруаларыңыз төңірегінде болады. Енді біз жаңа таныстырып, кейіп көрермендерге айтып жатқан кезде де, біршама лауазымдарыңызды айтып жатырмыз. Енді осы лауазым қызметтеріңізді тізіп айтқанмен, мұнша шаруаның басында болу өзіңізді шығармашылық адамы деп танитын жалпы тұлғалығыңызға тұсау емес пе? Қалай барша шаруаның басын қалай алып жүрсіз? Айта кетсеңіз. Рахмет. Енді ең алдымен мынау қоңыр күздің аяғы қыстың басында дидарласып жатырмыз. Сондықтан үлкен қуаныштымын. Алтай арнасы әрине біздің сүйікті арнамыз. Осы облысымыздың сүйікті арнасы. Атауы да жылы, сондықтан бар қазақ елең етіп көріп отырады. Тысқары, Қазақстаннан тысқары жердегі қандастарымызды көріп отырады. Осыны жақсы білемін мен. Енді жаңа айтылып жатыр ғой, өзің айтып жатсың, енді мына жаңа жұмыс шаруалардың арасында шығармашылыққа қалай уақыт болады деп. Енді шығармашылыққа да уақыт керек, бірақ жаңа жұмыстағы да істеу керек. Бұл шығармашылықтағы адамға ешкім жаңаға жалақы не төлемейді ғой. Тұрақты қызмет болу керек. Қызмет болғаннан кейін бұл шаруалардың аудандық қоғамдық жұмыстар көбісіне жаңағы айлық қаражат төленбейтін шаруалар. Сондықтан енді ретін келтіріп сол айту халықтың сенімі ағайынның аманаты деп жұмыс істейміз. Негізгі шаруамыздан шығармашылықты ойымыздан шығарып алғанымыз жоқ. Бұған уақыт табу керек. Шығармашылық дегенде Қабдеш Жұмаділов ағамыз марқұм өзінің анау таңғажайып дүние деген ғұмырнамалық романында жазған барлық шығармаларым ұйқының есебінен, демалыстың есебінен жазылды дейді ол кісі. Сол секілді бұл шығарма жазайын деп асықпай жайланып отырып жазатын дүние емес. Қысылтаяңда да өлеңдер, басқа дүниелер ойға келіп қалуы мүмкін. Уақыт тауып қағазға түсіру керек. Уақыттың бәрі сол демалыстың есебінен жазылады ғой. Әлбетте. Енді дегенмен уақыттан бөлек шабыт деген дүние де бар ғой. Шығармашылық адамда. Әрине. Енді бұл жерде шабытты қалай іздейсіз? Шабытты қайдан табасыз? Шабыт енді бұл кез келген уақытта шабыт болуы мүмкін. Бір жұмыспен айналысып жатқанда шабыт болуы мүмкін. Ол кезде сол сәтті бір ұстап қалу керек. Әркім әртүрлі. Әр ақын, әр жазушы әртүрлі. Кейбіреулер қалам, қағазбен бір нәрсеге жазып түсіреді. Енді мен өз жасымдан қалыптасқан әдетім ойыма өлең келе қалса, басқа өлең келе қалса, сол өлеңді жаңа ойыма жақсылап жазып аламын да, сосын кейін асықпай қағазға түсіремін. Ол менен ұмытылмайды. Шабытты сәттерді осылай ұстап қаламын. Шабытты уақытты енді қолдан бір су ұстып жіберген кезім болған жоқ. Енді жалпы шығармашылықтағы, руханияттағы қазіргі аяқ алысыңыз қалай? Көп шаруада төбе көрсетіп жүр дедік, бірақ енді өзіңіздің қазір шығармашылық жайыңызды айтсаңыз. Шығармашылықта осы бір екі жыл кішкене баяу болды деп айтуыма болады. Бірақ мына 23 жыл басталғалы қаламға қайтадан қол қалып, енді мына жылдың екінші жартысында тіптен де белсендірек болып жатқан жайымыз бар. Өйткені қоғамдық шаруалармен көп айланыстық, енді қарап отырып жаңа шығармашылықты алға оздыру керек дегенге келіп өсіп жатқан жайымыз бар. Мына 23 жылы біздің облысымызда Абай әлемі деген үлкен жоба бар. Бұл облысымыздың бұрынғы басшысының бастамасымен іске асқан. Қазіргі уақытта Ермек Беділбайұлының қолдауымен қайтадан жалғасып жатыр. Сол Абай әлемінің аясында менің «Жүрегім даяла» деп аталатын пьесалар жинағым жарыққа шықты. Бәрекелді. Енді алдағы уақытта Алматы қаласында осы жинақтың тұсаукесерін өткізіп, шығармашылық кездесу жасайын деп отырмын. Сосын Астана қаласында өткізіп, содан тағы да бірнеше облыс орталықтарынан жаңа оқырмандар шақырған, кітапханалар шақырған, сол жұмыстармен келесі жыл жүре бастаймын. Жазылып жатқан жаңа өлеңдерім бар, енді биыл келесі 24 жылға өлеңдер жинағым шығады, жаңа өлеңдерім бар. Қазіргі уақытта мына Жұлдыз журналы, Қазақ әдебиеті соларға басамыз деп өсіп жатыр.
Жалпы энди чыгармачылыкты сосу 23 жыл басталгандан бери карай илгерилетип жатырбыз деп айтуумузга болот. Энди бул коомдук жумуштун эримине түшүп кетсең кете бересиң. Бирок олдун ишине өз кундулугуңду жоголтпоо керек. Албетте. Энди бул белсенділікті энди куттарлык мактарлыгыз. Дегенмен өзүңүз осы руханиятта жүргөндөн кийин облыстын руханияты осынын адеби үрдүстөрдүн басыгасында жүрсүз. Энди осы облыстагы руханияттагы өзүңүз атап өтөтүн бир эрекше жайттар бар ма? Жалпы биздин шыгыстын руханияты азыр канчалыкты деңгээлде өзүнүн бедел орнун устап тур ма? Энди биздин шыгыс Өскөмен десе жаңагы бүкүл Казакстан башка улуттар көп туратын казакы кундулуктарга әдебиетке, мәдениетке, руханияттың аясы тарлауы секілді болып сезілуі мүмкін. Бірақ қазіргі мына соңғы жылдары бұл ой бұлай емес деп айтуымызға болады. Бұндай ойлармен келіспеуге болады. Себебі бізде жақсы әдеби орта бұрындан болған. Бұрындан дегенде мына Серік Қабдуллин ағаларымыздың кезінде соғыстар жасаған жастар. Бұл шығыстағы әдеби көшті бастап жүрген Әлібек Қаңтарбай ағамыз бар. Барлық жастар, жас қаламгерлер соғысының айналасына топтасып, әдеби үрдістің өзегін үзген жоқ. Оғысының қамқорлығының арқасында, жаңғы аймақтың бастықтары мен тіл табысуының нәтижесінде бізде осындай жаңағы Абай әлем сериясы үзілген жоқ. Жыл сайын өтет, бейіл үшінші мәрте өтті, төр алтай жырлайды деген фестиваль өтіп жатыр. Жыл сайын жаңғы облыстық ақындар айтысы өтет. Мүшайра өтіп жатыр, 2-дан 3 мүшайра бар. Тек жаңа әдебиетке қарасақ. Енді мәдениетке қарасақ, ол мәдениетте де ішінде кетіп жатыр. Дәстүрлі әншілердің несі өтті бізде. Домбыра күніне арналған шаралар өтті бір кездер. Ақын жазушылардың мерейтойы бар. Ақын жазушылардың мерейтойлары енді мысалы айтарлықтай деңгейде өтіп жатыр ғой. Күні кеше мысалы жаңа Барақ Батырға арналған айтыс өтті міне. Алдағы уақытта міне жаңа Серік Құсанбай ағамыздың мерейтойы өткелі жатыр. Сондықтан әдеби үрдіс шығыс Қазақстанда біздің Өскеменде өте белең алып, жақсы деңгейде тұр. Екінші жағынан мына қазақтың белгілі ақыны жақын арада өткенде ғана мына республика күнінде Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері болған Қалқаман Сарин Өскемен қаласында жүрді 4-5 жылдай. Ол Қалқаман Сариннің де мысалы жаңағы еңбегін әсері ықпалы жастарға деген жалпы руханиятқа деген өте ерекше болды деп оны да айтып өтуімізге болады. Сонда қорыта айтқанда біздің шығыс Қазақстанда әдеби орта өзінің деңгейінде қалыптасты. Басқа облыстарға үлгі болатындай үлкен-үлкен шаралар, жұмыстар жасалып жатыр. Жас қаламгерлердің дарыны ұшталып жатыр деп айтуымызға болады. Өткен республика күнінің алдында ғана бізде облыстық оқушылар айтыс өтті. Бұл бұрын соңды өтпеген. Оған да жаңағы оқушылар қатысты, аз болса да оған жаңа ғана өзіміздің Аслан Қапуров, мына белгілі ғалым айтыскер Серікзат Дүйсенғазылар қазылық жасады. Бұл да үлкен бір айтарлықтай жаңалық болды. Осындай жақсы тыңнан түрін салып әдеби үрдістің бет-бейнесі өзгеріп жатыр деп айтуымызға болады. Бәрекелді. Енді бұл қуанышты жайт. Осы орайда тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр, енді шығармашылығыңызға қатысты. Ақын жазушылардың батылы бара бермейтін өкілдері сирек бір бағыт бар, ол драматургия. Енді өзіңіз бұл бағытқа қалай келдіңіз драматургияға, айта кетсеңіз? Мен енді 10 жыл мектепте интернатта оқыдым, аудан орталығын дейміз сонда. Сол кезде халық театры болды. Сол халық театры 2 айда бір жаңа пьесаларды қояды, сол бала кезден сол көзді ашқалы сол пьесалар көреміз. Енді ол кәсіби деңгейде ма, деңгейде емес па білмейміз ғой. Сол кезде пьесама пьеса болмасаң да ұқсап бақ деп айтады. Сол пьесалар маған ерекше әсер етті. Сол оқушы кезімнен пьеса жаздым. Кішкентай көріністер мектепте оқушылар қояды, соның бәрін мен жазатынмын мектепте. Кейін сол әдетім, сол кішкене пьеса жазудан қол үзіп қалды. Сол әдетімнен. Одан кейін осы мына 15 жылдан кейін осы драматургияға бет бұрайыншы деп осыған бет бұрдым. Драматургтердің дүниелерін оқыдым, көрдім, театрдан көрдім дегендей. Бірақ енді драматургия өте күрделі, бұл драматургтерді арнайы оқытады өз. Кинодраматургия факультеттері бар. Астанада Шабыт университетінде, содан жаңа Темірбек Жүргенов университет академиясында. Енді оқыған драматургтер деген бір бөлек, оқымағандар бір бөлек пе, енді ол жағын білмеймін. Қалай дегенмен жаңа оның да өзінің заңдылықтарын игеру керек.
Енді мен оқымай-ақ жаң оқып көріп біраз сол біраз драмалар жаздым, әлде жазып жүрмін мен. Бірақ соңғы 1-2 жыл кішкене драматургия саласында өзімді жетілдірейін деп мына жас драматургтармен пікірлесіп, солардың топтарына қосылып, біраз дүниелер оқып, аға буын драматургтар мына Дулат Исабеков ағамыздың біраз дүниелерін тәлім-тағылымдарын оқып, драматургтардың дүниелерін көріп өзімді кішкене ұштап жетілдіріп, енді қазір жаңа басқаша көзқараспен қарап, басқаша дүниелер жазу үстіндемін. Драматургиядан еш алыстағам жоқ. Бұл өте күрделі. Бұған жаңа екінің бірі бара бермейді. Бұл көп дүниені қажет етеді. Бұның ішінде жаңа ақындықта болады, жазушылықта болу керек. Тарихтан хабар. Жаңа тарихи дүниелерден де хабарыңыз болу керек мағлұматтардан. Бұның ішінде барлығы сиіп тұр. Екінші жағынан алып қарасаңыз, алған жазған пьесаңызды театрларға ұсыну, баспаларға жариялату бұл өзі тағы бөлек жұмыс. Бөлек дүние. Оған өз кәдімгідей маркетинг керек, адамдармен тіл табысу керек. Әйтпесе жазып қойған дүниеңізді ол біреуге сен не жаздың, бері тұрмын мен. Сол үйі қала беруі мүмкін дейсіз ғой. Қалып қойуы мүмкін, ондай пьесалар көп Қазақстанда драматургтерде де бар. Бірақ әдемі дүние жазылуы мүмкін, ол бір-екі қарап соны қалуы мүмкін. Бірақ ондайға жол бермей жаңа барлығымен сөйлесіп, пікірлесіп, үнемі қозғалыста отыру керек. Енді ол шығармашылық деген өзі жалпы былай қозғалыстағы дүние ғой. Қозғап отыру керек. Жақсы өлең жазсаңыз да шығару керек, бір жерде жариялау керек. Жақсы роман болса да, әңгіме болса да, сол секілді жаңағы жазған пьесаңыз жақсы болсын, жаман болсын, оны жаңағы адамдарға, әр жерлерге ұсынып көріп, оның ішінде бір жылт еткен жақсы дүниелер болады. Өңделеді, жөнделеді. Сондай-сондай дүниелерден, кешулерден өту керек. Жалпы осы драматургияда өзіңізге бір жол сілтеген бір ұстаздарыңыз болды ма, тәлімгерлеріңіз? Енді драматургияда менде ұстаздар болды деп. Кімге еліктедіңіз? Енді мен негізі мына Оралхан Бөкейдің драмаларын оқыдым. Роза Мұханованың драмаларын көбірек оқыдым. Әкім Таразияғаны оқыдым. Мына Қалихан Сықақ ағамыз бар. Содан Думан Рамазанның пьесаларын көбін оқып шықтым. Ол кісімен өзіммен де сөйлесіп отырам. Сол мына Қолғанат Мұрат деген жас драматург бар. Осы азаматтармен көп пікірлесіп отырдым. Осылардың жазғандарын оқып, көріп ары қарай театрлардан. Осындай кішкене жаңа өзіме шабыт алдым. Енді шын мәнінде маған драматургияның қыр-сырын үйретіп, драматургия мынау, былай жазсаң былай, былай жазсаң былай деген кісі болған жоқ. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, енді диплом жоқ драматургпын дегендей қарапайымдыққа салынды. Дегенмен талай шығармаңыз сахналанып жатты. Талай шығармаңызды көрдік, куә болдық. Енді сол жазылған дүниеңіз сахналанғанда бір өзіңізге қатты сыншысыз ба? Жалпы көңіліңізден шығатын, шықпайтын кездер бола ма? Енді әртүрлі. Негізі менде өзі 7-8 пьесам сахналанды республикалық театрларда, басқа облыстарда да. Енді кей жағдайда кішкене көріп отырған кезде әне жерін бүйтсем, міне жерін сөйтсем дұрыс болғандай екен дегендей көзқарастар болады. Екінші жағынан мүлде ұнамайтын жағдайлар да болды. Үшінші жағынан жаңағы пьесаны қойған режиссер өзі жаңағы бұзып жарып оның ішінде біраз жұмыс істейді. Сол кезде ойларың өзгеріп кетуі мүмкін. Өзіңе жаңа ұнамайтын дүниелер кіріп кетуі мүмкін. Олардың бәрін де қарау керек. Ондай жағдайлар да болды. Енді ең бастысы жаңағы пьеса сахнаға қойылып жатса, мынау драматургтер үшін ең үлкен дүние сол. Өзің жаңа афишада аты жөнің тұрса, халық келіп жатса, ең бір жақсы дүние сол. Шабыт береді адамға, рухани күш береді. Енді менің де алдағы мақсатым осы драматургияға өте қарқынды түрде осы 24 жылдар кірісіп, жаңа бірталай театрлармен жұмыс істейін. Ерінбей жалықпай көп уақытымды осыған арнайын деген ойда тұрмын. Қазір жазылып жатқан жұмыстарым бар, театрлар мен келісімдер де бар осындай. Драматургия енді бұл бір жақты автор талап емес, енді бұл жерде режиссерлік жұмыс, шығармашылық ұжымның қолтаңбасы бар дейсіз ғой. 2019 жылы Егемен Қазақстан газетінде Ахметтің Аманат атты екі бөлімді драмаңыз жарық көрді. Қазір жастар арасында, жалпы қоғам арасында бір алаш культі деген бір қалай дейміз, бір заманауи тілмен айтқанда модаға, сәнге айналды. Әрине бұл қуантарлық жағдай, тек қана қуанасың. Алаш тақырыбы енді бір өзекті болып айналып жатқанда, сіз осыдан 3-4 жыл бұрын қалам тербепсіз осы тақырыпта. Енді бұл қалай өзіңіздің осы саланы, осы бір тарих межені
зерттегіңіз келіп, соған тереңіне көңілгіңіз келгені ме, әлде тақырыпты таңдап алғаныңыздың өзі қалай болды, қалай қозғалып еді бұл дүние? Рахмет. Енді осы Ахметтің аманаты деген пьесам менің 2018 жылы мына Семейдің театрында сахналанды. Театрлар фестиваліне де қатысты, жаңа Асанәлі ағаларымыз біраз сын ескертпелерді айтты. Енді ол өз алдына үлкен әңгіме. Бірақ жаңағы әрбір шығармашылық адамы алаш қайраткерлеріне қарыздар, сол алаш қайраткерлерінің жүріп өткен ұлтымыз үшін жасаған әрекеттерін, жан кешті күрестерін, тар жол тайғақ кешуін шығармаға арқау етуге тиісті ойлаймын. Әрбір қаламгер осы алаш тақырыбын соқпай өтуге тиісті емес. Өйткені ол ұлтымыздың өзегі. Ұлттығымыздың өзегі мынандай тәуелсіздік кезінде, мынандай жаңағы біздің рухани қайтадан ояну дәуірімізде осы алаш қайраткерлерін атап өту өте дұрыс. Сондықтан мен өзімнің борышым деп санап осы тақырыпқа келдім. Енді ол менен бұрында да жазылған пьесалар бар екен. Мен бірақ жаздым осы Ахмет Байтұрсынов атамызды, ұлт ұстазы ғой енді. Осы кісіні енді шамамша жазып сол қойылды. Одан кейін бұл өзі жаңа халық театрларының біразында сахналанды. Республикалық халық театрлары, одан республикалық көркем сөз байқауларының көбінде жаңа соның ішіндегі жекелеген бөліктері, үзінділері жүлде алды. Міне қазірде де бір кісілер қатысып жатыр сонымен. Тағы басқа шетелдерде сол монологтар оқып. Енді одан кейін бұны мен басқа театрларға ұсынғам жоқ. Енді осы жаңаға 24 жылда осы кешікпей осыны барлық театрларға қайтадан бергел отырмын. Өйткені театрлар қазір алаш туралы дүниелерді іздей бастады. Бұл өзі бір сарын. Алаш қайраткерлерінің күресі енді ол сырттан іштен қосып ала алмайсыз. Олар сатқын емес, олар ұлт қайраткері, нақақ жала жабылды, атылды. Осы тақырып осы. Сондықтан ол кім жазса да осы бір қырынан жазылады. Ұрпақ парызы ретінде. Ұрпақтың парызы ретінде халық таныта беру керек. Өйткені көрермен жаңғырып ұрпақ өсіп келе жатыр. Бұл енді осыдан 5 жыл бұрын қойылса, сол кездегі жаңағы көрермендер есейді, жаңа көрермен, жаңа буын келді. Сондықтан қайтадан насихатты өте дұрыс деп ойлаймын. Алаш тақырыбына барған себебім сол. Талай жылдар осы тасада қалған тарландарымыз бүгін тарихтан өзінің лайықты бағасын алып жатыр ма сіз үшін? Лайықты бағасын алып жатыр деп айтуымызға болады. Өйткені мына тәуелсіздіктің бір бергені ұлтымыздың осындай жаңағы жадынан өшуге шақ қалған есімдерді қайтадан тірілтіп, халықтың жадына ұсынып, мұрасын насихаттап тірілтіп жатуы бұл біздің ұлттық парызымыз. Ол сұрады енді ресмиліктен ауытқиықшы. Бірер ай бұрын осы Қазақстан кинотеатрларында осы алаш тақырыбына қатысты «Мір жақ боян қазақ» фильм жарқ етті. Көп көрерменнің көңілінен шықты. Өзіңіз де барып сеансты көрген шығарсыз. Әсіресе жастар, студент жастар, мектеп оқушылары мұндай тақырыпқа енді жас болғанмен көп қызықпайды. Дегенмен ізденістер жалпы интернеттегі іздеу деректерінде де көбейген екен. Енді бұл кезіндегі шер болып қалған дүние ме екен, ол енді эмоция ретінде жарыққа шығып жатыр ма, енді қалай болды бұл дүние? Өйткені талай жыл қозғалмады бұл тақырып. Кезінде атын атамақ түгілі оларды құжатқа жазуға рұқсат болмап еді. Енді бүгін жарыққа шығып жатыр. Енді жастардың бұлай қабылдауы сіз үшін енді қандай әсер берді? Енді бұл жаңағы әрбір дүниенің пісіп жетіліп қоғамда басты орынға шығатын өзінің уақыты болады. Мына алаш қайраткерлеріне деген қазіргі сұраныс, олардың өміріне деген сұраныс, қызығушылық, жалпы мына ұлттық біздің намысымыздың, жігеріміздің оянуымен тұспа-тұс келіп жатыр. Сондықтан жастар қауымы ұлттық құндылықтарға баса мән беріп жатыр қазір. Мынау оян қазақтың шығуы да соның бір айғағы. Оян қазақты халық бұл ерекше қабылдады. Оның алдында да Ахмет ұлт ұстазы өтті мысал. Оның да несі жүрген, бірақ оян қазақтыққа артығырақ болды. Себебі қазіргі дәл, қазіргі уақыт, қазіргі әлемдік жағдай, осы қазіргі сәт, осындай жаңағы ұлттық ұлы қайраткерлерді ұлықтау, ұлттық санамызды, ұлттық кодымызды айшықтауға өзінің бір септігін тигізді. Бұл бір жағынан өзіңіз айтқандай, әрбір уақыттың өзінің толқыны болады. Маркетинг дүниесі ғой бұл жерде де. Бұл маркетинг те бар, жаңа сол бәрі қат-қабат келіп қап отыр ғой. Маркетинг де дұрыс келтірген. Себебі жаңағы қазіргі кезде сұраныс ұлттық құндылықтарға соған тура салды. Бұл өте үлкен, өлшеусіз бізге
пайда келді. Иә. Енді ақындығыңызға тоқталайық. Жалпы кейде ақындар өзі жарық көрген әндермен танылып жатады ғой. Кейде жұрт ақынды елемей жатуы мүмкін, бірақ бір жарыққа ән шығып, сол ән танымал болып, бұның сөзін кім жазған екен деп іздеп жатады ақындарды. Енді өзіңізде бірнеше әнге сөз жазғаныңызды білеміз. Қазір соның бірін тыңдап көрсек. Арғы бетте не қалды? Тамаша, енді қазақ үн, қазақы мінез бәрі байқалып тұр. Жалпы, әнге сөз жазып берсеңіз деген ұсыныстар өзіңізге жиі бола ма? Қанша әніңіз бүгінге дейін жарық көрді сөздеріңіз әнге жазылған? Мен енді мына әнге сөз жазу деген сұраныстар сондай өте көп бола қойған жоқ. Бұрын мына Жарылқасын Дәулет деген ағамыз бір екі әнге сөз жазып бер деп жазып едім, ол кісі ұнатпады ма, ауыр болды ма айту. Әннің сөзінде шамалы кішкене жеңілдеу сондай болу керек. Содан көп әнге сөз жазған жоқпын шынын айтайын. Бірақ жаңа бір Ерлан Төлеубай деген бауырымыз бір 7-8 әнге сөз жазғызып алды. Ол патриоттық әндер. Ол кейбіреулері жаңағы бір екі әні қазір мына әскери оркестрде орындалып жүр. Үлкен марш әндер, әдемі, рухты. Одан кейін мынау жаңағы Есенсін бескі жұрт сондай-сондай бірнеше әндерге өлең жазылған. Одан кейін Саржайлау сазы дейді. Олар жаңа көп таныла қойған жоқ. Танылатындай да болған жоқ олар. Сондықтан енді ол әнге сөз жазу енді жаңағы оның да өзінің бір қыры болады. Оғанда да төселу керек. Оның өзінің дағдылары бар меңгеретін. Сол жағын бәрін қарау керек. Мен енді өлеңдерім болғанымен ол әнге сөз жазып келе бермейді. Өте көп сұраныс болған жоқ. Енді сұраныс болса әрине жазып бере салу ондай қиын шаруа емес. Иә. Енді жаңа өзіңізді айтып қалдыңыз. Келесі сұрағымда өзіңіздің өлең жолдарыңызбен бастасам. Есенсің бе ескі жұрт, есейткен бізді есті ғып, қалтағырдыған қымтайды қырғауылған ат кешкі болды. Атам да туған осара, әкем де туған босаға, топырағынан ескейін, босама көңіл, босама деп. Әдемі әсерлі жолдармен жазыпсыз. Енді туған өлкенің осы жерде сіз үшін қасиеті қандай? Жалпы туған жеріңіз бойыңызға нені сіңірді, не берді? Қазақта жақсы сөз бар ғой. Туған жер алтын бесік дейді. Туған жерде жер болмас деген жақсы сөз бар. Сонда бұл туған жер деген өзі бір ерекше қасиетті ұғым. Әсіресе мынау біздің көшпенді қазақ өзі табиғатты, жер ананы, отанды аялап келген халық қой. Одан ерекше бір киесі бар, қасиеті бар деп көрген, өзінің бойына бір жақсы қасиет тарыса, соны жаңа туған жермен ұштастыра білген халық. Сондықтан жаңа мен туған жер дегенге әрине ол қадір құрметіміз туған жерге деген бөлек. Туған жер туралы жаңа туған жерді сүю, отаншылдық, патриотизм деген енді біздің негізгі тақырыбымыз. Оның бәрі енді айналып келгенде табиғатты аялау, ұлттық құндылықтарымызды құрметтеу, ата-бабаларымыздың тарихына селқос қарамай соларды ұлықтауға жатады бұның барлығы. Туған жер туралы толғаныста да осы өлеңнен туған. Енді осы өлеңге байланысты біріне айта кетейін. 2020 жылдар ма мына Астанада бір ақын бауырларымыз, Бауыржан Қарағызұлы бастап, Төлен Әбдікова ақсақалдыға сәлем бере барып, екен сонда Төлен ағамыз енді халық жазушысы болды, еңбегері, үлкен жазушы ғой қазақтың классик. Сол кісі осы менің өлеңімді сол барғандарға оқып беріпті осындай ақын бар деп енді оның өзіне мен Төлен ағамыз жаңа менің өлеңімді жатқа оқып отырғанына өзім қуанып қалдым. Енді осындай кезде разы болып қаласың. Жаңа халыққа керек нәрселер жазып жатырмыз, ағаларымыздың көңілінен шығып жатырмыз деп дегендей. Сіздің шығармашылыққа келуіңізге өскен ортаңыздың әсері бар ма еді? Балапан ұядан өрсе ұшқанда соны біледі дейді ғой. Осы жайында айта кетсеңіз. Енді бұл туралы айтып өтсек, біз қазақ ортада тәрбиелендік. Қазаққа ұлттық тәрбиеден тәлім алдық. Айналамыздың бәрі жаңағы қазақша болды, ұлттық құндылықтар болды. Ата-анамыз бәрі жаңа қазақша сөйлейді.
оқығанымыз қазақ мектебі, оқығанымыз кітабымыз қазақ кітабы, тыңдағанымыз қазақ әндері болғаннан кейін әрине біз осы ұлттық құндылықтардың қазанында қуырылып өстік деп айтсақ болады. Соның барлығы менің шығармашылығыма ерекше әсер етті. Ата-анаңызда осы шығармашылыққа бейімділік бар ма еді? Ол кісілердің шығармашылыққа бейімділіктері жоқ, қарапайым адамдар. Енді келесі мәселе, бағана бағдарламаның басында да айтып өттік, отандастар қорының жұмысы жайлы айтсаңыз. Енді бұл да сол әлгі жалақы беріле бермейтін белсенділердің жұмысы ғой. Иә. Енді бұл істегі қазіргі аяқ алыстарыңыз қалай? Қандай шаралар атқарылып жатыр жалпы? Бұл отандастардың қазіргі жағдайы қандай? Бұл енді отандастар қоры деген мына Сыртқы істер министрлігінің құрамында. Бұны 20-шы жылдар құрылған, содан бері қызмет жүргізіп келе жатыр. Мына шетелдегі этникалық қазақтармен байланысты жұмыс істейді. Соған көшіп келген қандастарға заңдық құқықтық кеңес береді. Енді оның жаңағы қаржылық мәселелерінде, басқа дүниелерінде түйткілдер өте көп, бірақ жұмыс өте көп. Сондықтан жаңа бұның енді мәдени рухани жан-жақты жұмыстар жүріп жатыр. Келіп жатқан қандастарға да қолдау көрсетіп, заңдық кеңестер беріледі. Ол жағынан да атқарып жатырмыз, мәдени жұмыстар да атқарылып жатыр. Мысалы жаңағы осының аясында мына Қалқаман Сарин ақынның шығармашылық кеші Баян өлгей маған достым. Біздің облыстық драма театрымыз сол Баян өлгей маған осы отандастар қорының бастамасымен барып Қарапима тағы да бір екі қойылым тамашалатып қайтты. Осындай жаңа мәдени жұмыстарды да біз жиі үйлестіріп отырамыз. Өткен жылы осы отандастар қорының бастамасымен Моңғолиядан бірнеше қазақ тілі әдебиетінің мұғалімдерін осында кеп тәжірибе алмасу өткіздік. Біздің Өскеменнің мұғалімдері ол жақта болып тәжірибе алмасудан өтті дегендей. Сондай жаңағы жұмыстар осының аясында атқарылып жатыр. Енді қандастардың тарихи отанына оралу статистикасы қалай болып жатыр? Қазір қандастардың біздің атамекенге келу жағы көбейді ме? Статистика әлде баяулап қалды ма, бір тоқтап қалғаны бар ма? Енді жыл сайын мына 6 облыс бар қандастарды қабылдауға арналған. Сол 6 облыстың бірі біздің Шығыс Қазақстан облысы. Олар жаңа солтүстік өңірлер. Бұл 6 облысқа шамамен 1500-2000 адамға көшпелі квотасы қарастырылған 23 жылға. Осы квота артығымен игеріліп, көп адам жаңағы көшпелі квотасына ие бола алмай қалды. Кіре алмай қалды. Біздің облысқа 265 ұмытпасам осынша адамға бөлінген, бірақ 5-600 адам келді ау деймін. Қалған 50%-дан астам адам жаңағы квотаға кіре алған жоқ. Келесі жылға тосып қалды. Бұған әртүрлі жағдай. Қазір енді шеттегі қазақтарда да, әсіресе мына Моңғолиядағы қазақтар бері қарай бет алды қайтадан. Қарап отырсақ, Өзбекстандағы қазақтардан да бері қарай көші-қон көп. Ресейдегі қазақтар мына 22-21 жылдары, әсіресе 22-ші жылдары өте көп бері қарай қоныс аударды. Саяси жағдайларға байланысты. Қытайдағы қазақтар енді қазір келе алмай отыр. Бірақ дегенмен жаңағы осы көші-қон саласына мемлекетіміз өте жақсы назар аударып отыр. Қазір енді ұтқырлық сертификаты дейді, бір отбасыға 4 миллион теңгенің жаңа үйдің көмегін беретін болды. Әр адамға бөлінген қаржы бар. Соны игереді келгендер, алып жатыр мысалы. Сондықтан біздің мемлекетіміз жалпы көші-қон саясатын жүйелеп бір арнаға түсірді. Өте жақсы болып жатыр қазір. Енді мына Қытайдан келген қазақта, Өзбекстан, Моңғолия, қай елден келсін, біздің қазақ елінің құшағы оларға ашық. Сонда қазір енді тәуелсіздік жылдарынан бері 1 миллионнан асып кетті дейді. Соншама қазақ біздің елімізге оралды. Бұның өзі қуаныш жағдай. Енді бұл істердің ресми бөлімдері бар, бір ресми шаралары бар. Енді бұл жерде қалай байланысасыздар? Елшілікпен байланысасыздар ма, әлде соның басында енді өзіңіз басқасында жүресіз бе? Қалай процесске қалай іске асады? Мынау этникалық шеттегі қазақтармен байланыс жасалды, отандастар қоры жүзеге асырады өздері. Олар енді Сыртқы істер министрлігінің құрамында болғаннан кейін сол елдегі елшіліктер консулдық орталықтар арқылы жұмыс істейді. Ал облыстардағы отандастар қорының фронт кеңселері осында көшіп келген қандастарды қабылдап, олар азаматтық алғанға дейін қандас болып есептеледі. Соларға жаңағы біздің еліміздің заң закондарын түсіндіру, жаңағы азаматтық алу, ықтиярға талу, квотаға тапсыру қатарлы ережелерді таныстырып, солардың жаңағы құжаттамалық жұмыстарына кеңес береді.
Енді ата мекен тарихи отан деп айтып жатырмыз. Дегенмен ол жақтағы қалған қазақтарымыз Қазақстанның бүгінгі шекара сызылмаған кезеңде қалып қойған еді. Дегенмен ол жерде қазақтың жері деп айтпауға келмейді. Барлығы ол жерде өзіміздің ата мекеніміз, дүниеміз. Енді өзіңіз 2000-ші жылдары, 2008 бекен қателеспесем бір жол ата осы Қазақстанға көшіп келдіңіз. Енді содан бері осы Моңғолияға сапарлап бардыңыз ба? Ол жақтағы ағайын мен кездесіп, жалпы жиі байланысып тұрасыз ба, әсіресе осы руханият өкілдерімен? Енді 2008 жылдан бері тұрақты түрде осы Өскемен қаласында тұрып жатырмыз ғой. Әрине ол жақпен жиі байланыстамыз. Ол жаққа бірнеше рет, жылына бір рет барып жүрдік. Үлкен ата-анамыз сол кезде болды бір жылдар. Ағайын туыс-туғанымыз бар дегендей. Олардың енді жақсылығы бар, қызық қуанышы бар, басқа шаруалар бар, соның бәріне барып жүреміз күні бүгінге дейін. Ол жақпен байланысымыз бар. Мәдени рухани салада да жаңағы біздің Қазақстанда да мәдениет қайраткерлері барып жатады ол жаққа. Жаңа өзімізді айтып отырмыз, біздің облыстағы шығармашылық иелерін ертіп бардық деп. Ол жақпен енді байланысымыз жақсы. Ол жақпен үнемі жаңағы сол қазақтың ұлттық мәдениеті, тілі, руханияты, салт-санасы өшпесін деген ниетпен ол жаққа байланысымызды арттырып отырмыз. Жақсы. Ендігі қойын деп отырған сауалым мына әдебиет төңірегінде, жалпы өзіміз әдебиет мәдениетте, драматургия саласында болсын, бізде бір қалып бара жатқан, көп танылмай жатқан тұлғаларымыз бар ма? Әсіресе тарихи тұлғаларымыз, яғни көп қалам тербелмей жатқан сол тұлғаларға қатысты зерттеулер аз болып жатқан өзіңіздің бір ақын жазушыларыңыз бар ма? Осы кісілерді бір жарыққа шығарсақ, кеңірек зерттесек деген. Ұлықтасақ деген ғой. Иә. Енді өте бір жаңа тарихтың шаңына көміліп қалған кісі бар деп айтуға келмейді. Өйткені мынау жаңа ақпараттың дамыған уақыты, бұрынғы өткен адамдардың көбісі жаңағы сүзгіден өтіп, қазір жаңағы мұрасы насихатталып жатыр. Қай қайсысында да. Мына бізде жаңа мен сөзім басында айтып өттім, біздің облыстық басшылықтың қолдауымен Абай әлемі сериясы бір кездер осындай жаңағы шығармашылығы танылмай қалған біраз адамдар болған. Осылардың көбісін жарыққа шығарды. Көптеген ақындар шықты оның ішінде. Биылда да бір ақындар шықты. Кітаптар шықты мысалы. Бұрын кітаптар шықпаған, енді өшіп бара жатқан кісілер еді. Жақсы, әдемі, мықты шығармашылық иелер. Өткен жылы да, оның арғы жылдарында да болды. Көптеген адамдарды мықты-мықты енді бізден ақындар өтті мына. Облыста да бір кездер мысалы жаңа Ақтан Нұрбаев атамыз деген кісі бар мына. Қамит Балшабеков деген кісілер мысалы аталарымыз. Төлеу Көбдіков деген ақын атамыз болған екен. Сол кісілердің қайғайсында шығармашылығын туындыларын осы жаңа серия арқылы шықты, ұрпақтар ұлықтады. Қазір енді бұл қайғысы да ұмытылмайды. Сондықтан бізде енді бір қалыс қалған тұлғалар бар деп мен шығысты айта алмаймын. Өйткені қайғысында ұрпағы бар, ұрпағынан қала берді ел бар, жұрт бар. Өшірмейді дейсің. Өшірмейді. Бәріміз жаңа бір адам естіп болсақ, көп насихатталмай қалған екен десек, соның шығармашылығын біз насихаттауға тырысамыз. Мысалы мына Пушкин кітапханасында қаншама шығармашылық кештер өтеді сондай кісілерді. Кейбір бұрын өткен шығармашылық иелеріне арналады. Қаншама кітаптардың тұсаукесері өтеді айында. Оның барлығы не? Барлығы да сол жаңа тасада жүрген кейбір таланттарды таныту, әдебиетке қосқан үлесін одан ары нығайта түсу халыққа ұсыну болып табылады ғой. Сондықтан облысымыздағы, жалпы облыс аумағындағы осындай шығармашылық иелері насихаттаудан тыс қалған жоқ деп айтуға болады. Драматургияда енді азды көпті өзіңіздің еңбегіңіз бар, сізді танып жатады. Енді осы драматургия бағытында бір артыңыздан еріп жүрген іні бауырларыңыз, қарындастарыңыз бар ма? Бір баулып жүрген осы салаға, не болмаса қызығушылық танытып жүрген күрделі бағыттың бірі деп айттық қой жаңа. Енді дәл қазір драматург бола қояйын деп мен кеңес беріп жүрген ешкім жоқ. Менің өзіме де кеңес беретін адам керек былай қарағанда. Үйрену деген енді өмір бақи болу керек. Енді мына алдағы уақытта біз Пушкин кітапханасында бір үлкен орталық ашайық деген ойымыз бар. Өткенде жаңа демеушілермен басқа адамдар бәрімен келіскенбіз. Ол жерде енді болашақ мына айтыс ақындары, журналистер өздерің секілді жақсы ақындар, жазушы болам деген осындай балалардың басын қосып,
кәсіби адамдарға дәріс бергізіп, осының барлығын үйретейік деген ойымыз бар. Шығармашылық орталығы. Енді оқушылар шығармашылық сарай дегендер бар, бірақ олар дәл сондай деңгейде қызмет атқара алып отырған жоқ. Әсіресе біздің мына қазақтың балаларына ұлттық дүниетаным, ұлттық мұрамызды насихаттауда осындай бізге орталық қазіргі таңда өте қажет болып отыр. Сондықтан енді бұйырса сол жерден жақсы мамандар, жақсы шығармашылық иелері шығады деп ойлаймын. Бәрекелді. Енді өзіңіздің осы шығармашылықтағы алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз. Мен енді алдағы уақытта мына тарихи тақырыпта Бұланты шайқасы деген бір үлкен тарихи дүние бар. Осыны халықтың жадында бір жаңғыртсақ сахна арқылы деген оймен осыны зерттеп жазып жатырмыз. Екінші мәселе мына жасөспірімдерге арналған қойылымдар жоқ. Дұрыс айтасыз. Қазір жасөспірімдерге бұл керек. Бұлардың көбісі жаңа аударма дүниелер көреді. Одан қалса жаңа телефоны басқа тілдегі дүниелер көреді. Осыған байланысты мен мына Алпамыс Батыр лирик эпостық жырды сахналық нұсқасын жасайын деп осыны қазір жазып жатырмын. Бұны енді драмалық шығарма ретінде ұсынамын. Оның сыртында да мысалы жаңағы біздің алдыңғы ұлы тұлғаларымыз жайлы сахналық дүниелерді жазып жатырмын. Бұлар жаңа театрларға ұсынамыз. Заманауи дүниелер бар жазып жүрген. Екінші мәселе мына тағы да ұлттың қайраткерлері туралы бір дастандар жазайын деген ойым бар. Оларға әлі кірісе қойған жоқ, бірақ өмір кезеңдерін зерттеп жатырмын. Енді өлеңдеріміз бар. Әлбетте. Оның сыртында осындай көлемді дүниелер жазу ойда бар енді. Алла біледі. Енді кез келген шығармашылық туындыны жасау, жазу, онымен жұмыс істеу жалпы көп еңбекті, көп ізденіс талап етеді ғой. Дегенмен жаңағыда өзіңіз айтқандай тарихи тақырыптағы драма пьесаларды жазуда зерттеушілермен, тарихшылармен, филологтармен жалпы кеңесіп ақылдасып сұрайтын кездеріңіз болады? Мен сұрап ақылдаспаса болмайды бұндай дүниелерді. Мен жаңа Ахметтің аманатын жазғанда да алаштанушы кісілермен сөйлестім. Мына Бұланты шайқасына да осы тақырыпта жазған кісілермен кішкене сөйлескен дұрыс болады. Просто ол кісілер енді былай қарағанда өздерінің ойын береді. Өз көзқарастарын айтады. Бұл жерде енді негізі мысалы біз үлкен тұлғаларымызды, үлкен ұлы қайраткерлерімізді, тарихымыздағы ұлы оқиғаларды шынайы беру керек. Қазіргі талғамға сәйкес беру керек. Ұлттық құндылықтардың аясында отаншылдық бір сезімдерді оятатындай деңгейде, жоғарғы деңгейде беру үшін ол жерде жаңағы ақпараттар, деректер жалған емес, жалаң емес, барлығы сүзгіден өткен. Дегенмен авторлың шығармашылық өзінің қолтаңбасында болады ғой, негізгі өзегі өзіңіздің. Иә, негізгі өзегі өзі өзімізде болғанымен енді бір көлегейлі тұстар қалмау керек бұл жерде. Дұрыс айтасыз. Бәрі ашық болу керек деп ойлаймын. Жақсы. Әскерхан аға, енді бізге берілген уақыт межесі де тәмамдалды. Сізге бүгінгі студиямызға келіп, сүбелі сұхбат жасағаныңызға, кейіпкер болғаныңызға көптен көп рахмет айтамыз. Ары қарай шығармашылығыңызда тек қана сәттілік тілейміз өзіңізге. Рахмет көрермен, бүгінгі біздің кейіпкердің хабары осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.